айдын 12-сінде біз өкіметті икон байрамы Россиядың күні белгіленгенде Ажы қала деп аталған тарих естеліклі ем мәдениет комплексінің ұйғырлаушы советі өзінің иінін озғарды. Ең бастап иінің башысы белгілі ноға жазушы ем ямағатшылық әрекетшісі бәрі елғанларды бұл ұлы байраммен құтлады. Қайырлы сәтке саулайыңызды байрам мәмресі Арсланбек айтты. Саулайымызды да байраммен құтлаймын бүгінгі күнмен. Ген Россия деп, Россияның біздің қаралымыздың. Hem bizim kralımız diyen hem de bizim kralımızın hem de ikon bayramı. Ben bilirsen o kelik yıllarda, kelik yüz yıllıklarda en ikon bayramı olarak tıp sayamın. Dikkat etsen bugünkü bayram Saulay milletlerinin de bayramı, Rusya'da yaşayan milletlerin bayramı. Onlar 150'den artık millet yaşaydı bizim kralımızda. Sol kral içinde, bizim milletin içinde de bizim noğaydına ikon o bayramı. Bugün Арсланбек бизим жырауымыз, Арсланбек бизим шайдемиз. Арсланбек Саулай Ноғайды айттырып жүрген жигит ясымыз, Қованның елшісі, халқымыздың елшісі, көп қыралдарды дәлелді айланып келген. Бүгінгі фондында Ноғай елдінде екі организациямызда, екі ямағатшылығымызда бірге келіп, сол екі ямағатшылығымыз бірге мына бүгін байрам күн Сосында икон байрам етерімізді мұрат еткенік, сон мұратымызға оны етіп тұрымыз Аллаға шүкір. Сау болсын Арсланбекті, заман тауып, мына күнгі деп етіскеніңе сау бол. Ұзақ елден келмеге, сосында енеге Арсланбек бүгінгі күнгі деп келді. Келгеніне күн разылығымыз білеміз, білдіреміз. Ендігісі бүгін қаяқтан етсек те, қайырды жүрсек те, қайырды тұрсақ та халқымызда, елімізде сол фондтың ақында хабар келе тұрса, сол қайда болады екен, сол ажығалы салынақ па екен, ажығалы құралақ па екен дейтін сұраулар, яғни жақтан сұраулар болады. Құрын ағайын ішінде туы, басқа милеттер де сұрайдылар, басқа ямағатшылықтар да сұрайдылар бізден. Біз де білгенімше айтамыз, бойлақ деп, не десең бізде міне сөйле иілған адамдарымыз, міне азғалары, міне бүгін біздің фондтың президенті, біздің міне исполнительдерінде директоры, правлениесі Саулай бәрімізді былайда сол затқа айқасқан адамдар бәрімізді білеміз, сенеміз, сол заттар болған. Кене де Арсланбек ініміздің, қардашымыздың ауызынан соны өзінің естісек әрі көді. Иінінің бас мәнесі бұл комплекстің құрылуына себепші болған Қарашай Шеркеш Республикадың халық артисті Арсланбек Сұлтанбеков Қазақстаннан келіп, сөлігі күнде істің бажарылуы қайдай әлде болғаны ақында хабарлады. Турцияда ару встречалар болды, ана білесіз, Қазақстанда Ердоғанмен, кіммен, Назарбаевпен көріскенде Ердоған өзі айтты, сен Турцияға келгенде мені кел деп, маған кел деп. Оны аңладың ба деп өзі қатырып сұрады. Сонда келгенде, келгенмен деп білдірдім рандеву, соның арасында бір мероприятие шықты как раз. Со Тика дейтін организациядың, менің білімше, біздің системаға көре отчетный дегендей болып. Бір елдің ішінде қайырде не салдылар, бірерде Грузияда бір для Ауритан каликлерге бір больница салдық, анау не деп, сондай бір отчетный концерт. Концерт емен, ихне деятельность. Сонда да как раз көрісеріміз, шақырарымыз, сонда шақырылдым. Ну, внимание, сала телевидение, салай соғынды, кім тика отчет. Сол сахнеде сөйледік, кіммен, Ердоғанмен. Олар біраз, бізді сахнеде енді бізде заход выход біраз серьезный же, онда біраз демократичный. Сахнаның ішінде көп адамдар тұрады. Соның арасында мені объявит еттілер. Со салынбасқан заманда сол жерде қайттың неттің деп құшақтастық. Содан аға мен айтамын, жами дейдер олар. Мешіт деген бізде бір мешітте жами деген мына Европада көрдім мен осы системада. Ішінде қарттар да келіп шай ішеділер, свадьбы могут проводить, бір ауызашарлар етеді первый этажіне. В общем, даже мен концерт беретінде үстімізде мешіт, ана астында вся культурная жизнь. Сол жамиіміз, біздің жами бола ма деп сұрағанда айтады, саламыз дейді. Сөз жоқ дейді онаға.
Мен керек болса, Путин мен де сөйлермен деді сол жерде. Со қасындағы бір адам, мынау Сайын Башбақан, мынау қайди савашлы халық деп все айтып бастап еді. Мынау деп нетіп Базмутисіне қарады. Мен білемін дейді ноғайларды. Сондай бір ару болды. И соның янында сахнеден саулай министрлер еді. Саулайда ауычы и камераларды алынды, нетті газеттеде, неде де шықты. Сол моментті бір через неделю уже сөйлесінді уже премьер-министр Даутоғлыдан все уже ақша выделят етілмей керек деп. Біз онда сечім дейділер, олар сайлау. Бізде ермен біраз ермасына да кім болады деп сөз болған еді. Мен де оны сөйледім, онда сол біраз не болды. Ну, на выборыман олар өздері де алданған. Салай, внимание сонда. Біз айттық, бізде қағытлар тағы да созылып тұр. Сечімде біткенде біз нетерміз деп қағытларды өзім барып алып келермен дегенмен. Сол келгенімде сол. Мұнда ендігі Россияда келгенде кіммен көрістік? Глава администрациямен, ендермен. Бір ару отырып сөйледік сол. Қайтып не үшін заман тартылатанын, нететанын. Көтерзатта бір ару аңыланады. И тағы да біраз заман қарамаға керек. Со, бізім көріскеніміз бүгін, мен андағы да көп халқ ермене Россияда болмайды, Арсланбекке бермейді ме екен, может, не доверяйды, кім біледі. Онда ол ерден де, деп жиылғанымыз, неткеніміз бүгін, оларды оны білселер, оларды будут ждать. На самом деле, өзі құры Туркияту дүния еніміне қарсайын деп, Алла сақласын, моментлер бар. Мұнда тез арасында етіп қалма арек. Сондай. Одан не айтайым? Ноғайлардан салам айтайым. Бізім ноғайлардан. Онда ноғайларға, ауылларға особенно барсам, өдір тыншаямын. Ноғайдың ару адамшылығынан, этнос дейді де, сақланған этнос, таза үйреклерінен қайды бір-біріне не олар жиылып мені бір ауылға бардым. Оларды алмарек бізім фондқа. Олар айтады, біз араб дейтан ауыл таза Қобаннан келген екендер. Мен көп естігенім, одын ақынан ендігі келгенде де біз Қобаннан деді бір қартты шақырдылар. Оларда байрам етіп еткендер ямғыр дуасы дегенді. Келіп, обеденный заманда мешітке кіріп намаз етеді, яққа шығып, Алла бізге биылды ямғырлы ет дейді. Бір бұған есі оядылар да, халық ас ішеді. Еркектер бияқта, қысқаяқлар бияқта, балалар нелер. Оларда Европадағылар бар, оларда келеділер ондай бір не болса ауылға. Городларда яшайды, ауыл деп қарасаң, бұзылған кебі бар біраз. Аняғыда бұзылды атыр, аняғыда бұзылды атыр. Ну, бек ару. Ол затты да неттік Қобандар дегенде, сол бір қартты шақырдылар, 90-ды озған ақайымыз бар деп. Нау айтады, мұны айтыңыз дейді, біз дейді Қобаннан келгеміз дейді. Қобан деген икон, су, сонан келгеміз дейді. Ол Қобан дейді, Семерканда дейді. Мен тегеран аңладым, оның Семерканд деген сөзі. Ойланым, зат семер бір ши басқа бір этнический мынаетте бір төбе бар бор, не бар бор. Соңында мынау оказывается Семерканд дейді, Семер Самарканд. Мен айтамын, ақай Самарканд көтеріп басқа жерде. Қобан болса ол сіз. Емі өздері бізім яу халық. Бетінен де білінеді де, бір зат нетінесе бетінен білінеді. Со интересно. Көп адамдар құсайды бір біріне. Сонда ерге барғанда бек тыншаямыз. Ондай ер бар. Біраз қатынау не болса, кім алар, Жемилев алар, Жемилев деймін. Жемил бізім сүтбаш, Анкарадың дернектің башқан. Олар да мұндан икон энергетика алып кетеділер. Мұнда по-своему олар, мен біраз қорққаным, ана ішкі не болған тойға не болса реакциясы деп.
Emin Sütbaş aytadı dedi, onda dedi, ''Şikede kötere közümüz körmeydi'' dedi. ''Siz halk olup, yiyilip, bir-birimizde yırlap, siz aşıksız'' dedi. ''Siz de biz de itil'' dedi. Olar da biz betten aru zatlardı görerdi. Ondan sonra bizim Nogay'ın Bayboy Duh degen söyledeki Nogay'da mında var. Anda maktanganday zat Türkiye'de ana nesmen körsetken gün emniyet müdürü deydir. Polisiyada ne üçün salay Türkiye'nin ikonu. Sonman rasqanda da bir sözün arasında aytım aytan bir Nogaylar maktanadı bizden. Polisiyaga oturup urlanıp netip sılanıp bir adam oturğa yok. Tyurmada yok. Kapalgan adam yok. Sol üçin me dep. Ya deydi o deydi Nogay halkты көтөрөсү уважайт деди ал дистен сондай хал. Сөйтип ана Nogay авылдар болгон жерден Анкараға келесің, бір кішкей қаладың ішінен кетесің. Сондан қалада бір адам айтады, бір көріскеміз. Не заманда кризис Турцияда. Борышқа ала танеділер дейді. Nogaylar татарлар дейді де, татар кіріп дейді, борышқа алып кетпей ойлады дейді. Татарға береді дейді. Сөйтіп ару халқымыз бар анда. Самый не мындан кайтып кеткен сөйтип сакланган жерлер бар. Ар уяктарын айткан заманда аларда да ана глобализм деген естественно барыңызды аңлайсыз. Ол да икон шаарлардан элерде көп балдар сөйлөй алмайт. Ну, сөйле бир мода болуп кеткен заты бар. Вообще Ногайшылыкта мына экинчи жыл бек ару көтөрүлөт. Алар Анкарадын ичинде мен бардым анда. Силарды көргөзүштөр менен эспет этпедик. Лига, Ногайская лига нелер футболисттер. Ару арендовать эткендер, эткендер формалар менен, костюмдер менен, нелер менен футболный азарт кайтып ойнойдулар өздөрү. Сондай затты жаштар мен көрген заманда айтып сүйүндүм мен Анкара. Менин көзүмгө салай Анкара Nogay болуп көрүндү. Анда бир төрт команда жыйылган. Болельщиктер жыйылгандар, пишелери бар, балдардын нелери бар. Бек ару зат эмне анда. Өзү сүйүнөт, анда да тобанчага икон пайдалуу болор эмнеси. Буларда бизде демократия дегенди алар ару аңлайдылар. Буларда бираз бизге биздин калкыбан катнашсак бек пайдалуу болор иншалла. Мына немен сөйлөгөн заманда бу ажы калага кайтып көрөсүз сол нелерди сонда да мен тиледим биз стройка кайтып деп болсун. Мындагы Nogaylarда андагы Nogaylarда кулак этсе экенбиз де. Особенно андагы Nogaylar. Biz aytamız kızalmağın yaşlardı mı da ondaki variantlar onlar da şeşip bolak dedi baktı. Kaysa organizasyon bolak. Onlar so, raboçi mamletler var onda sonunda yine. Nu, в основном anda естественно bizde Valera айтқандай посольство yok ne yok anda эти вопросы bizde анарга мен аңлататаным bizim bizim stratejimiz deyindey bolup, olar sözümüzü kullanadı da, meytan biz dünyadan Nogaylarda sol yerge jıyak bolamız. Bek aru yarasık yer. Biz özümüz sol yerde turgamız. Ondan son, Putin men Erdoğan körsetken zamanda, o zamanda da süyündüm. Bugün de körsetler bakalım. Nasıl? So, ne de, iki halkta, iki мемлекет. Не болса мен айтам, анар болуп кетсе, анау эсик капы. Биз аз болсак да, анда бир аз тилим шебер болот. Переводчик не болса, айтам анан мактап. Nogay биз аз болсак да, биз государствону править эткен адамбыз. Биз мен айтам, биз о проблемаларды көтөрө на высшем уровне. Биз интеллект бар, интуиция бар. Biz sizde bu in na uravne встречать, провожать вместе российские этот
Тованчала не болса, икон ару мероприятий, мы можем это тоже проводить уже. Созатларда, айтыполарда, когда обсуждался этот вопрос еще полгода назад, а даже год назад, я звалган и дана вас несе. Сонды моментлер бар. Текноөнлөрдө Казакстанда болгон алимет жолгуслары акында филология илмилеринин доктору профессор Насыпхан Суюнова айтты. Ыйылганларды баарынды бүгүнкү байрамман кутлайман, Россиянын күнү менен. Бүгүн ыйылганыбыздын мааниси биздин Россия өкмөтүнүн ару болуп аяк үстүнө тургандан угайдын икон косумы бар. Тарыхый анан алып караганда да, бүгүнкү күндө алып караган заманда да соо көрү бүгүн ыйылганыбыздын мааниси да ашык. Экинчилей, Арсланбек Султанбековдун фонду, ногай маданиятынын фонду деп айтабыз. Ол фонду деп айтпайбы? Арсланбек Султанбековдун фонду ажыгала. Сөйтип аңлайбыз асау биз ал фонддун маанисин. Сен аркылуу түзүлгөн зат ол. Сого көрө сага таянабыз, сага сыйынабыз, сага сенебиз. Сен алдыда барасың. Ногай маданиятын дүйнөгө белгилүү этик кулукта. Сого көрө сенин фондуң деп биледи халык. Үйтүп болганы да ару. Энди фонд кулук этеди. Фонд жашайды. Фондун алдында икон мураттары бар. Эм сол мураттары тек ажыгала орталыгын салганман байланыштуу. Сол мураттар байланыштуу ногай маданиятын беркитпеге, ногай маданиятын кең жайымага, икон дүйнөгө ару этип танытпага, билдирмеге. Эм Арсланбек Султанбековдун өнөрү аркылуу эне сол зат этилип баратан болса, биз сол затка сүйүнөбүз. Эм биз алимлер өзүбүздүн жагыбыздан сол керек китапларды чыгарууда. Неге десең, ол орталык түзүлгөн заманда онун ичинде да отурмага керек бир затпан. А биздин тотуряк затларыбыз көп, дүйнөгө айтыяк затларыбыз көп, өзүбүздүн керимизде бар затларыбыз да көп. Эне сол затларды ару этип көрсөтүп, көргөзүп, дүйнөгө чыгарып билүүдүн үстүндө тек бир биз кулук этпейбиз, биздин алимлерибиз де, өнөршүлөрүбүз де, биздин ыршыларыбыз да, биздин жазуучуларыбыз да, баарыбыз да биз сол затка кулук этебиз сөйлө. Яңылардан Валерий Сипирович айткандай, Казакстандан икон үлүмү конференциядан кайтып келдим. Онда да конференцияга келген адамдардын айтканын да тыңладык. Тек өзүбүздүн тарыхтын акынан да, өзүбүздүн бүгүнкү жашообуз акында да айтпа деп баргаман мен. Не десең, Казакстан өзүнүн өкмөтлүгүнүн юбилейин байрамшылайды сөйлө. Со байрамга тек өзлөрү жыйылмай, баары халыклардын башка түрлүү кралдардын элчилерин да жыйганлар төгөрөгүнө. Неге? Не десең, өкмөттү бир халык түзбөйдү. Өкмөт түзүлөдү көп халыктын күчү менен. Казакстан өкмөтчүлүгүнүн негизинде ногайдын да косумы бар. Сузаттын акында мен айттым. Казинформ, Казмедиада икон эфир болгон заманда, брифинг болгон заманда сонда айттым мен ногайдын тарыхы негизинде не десең, өкмөттүн тарыхы ол, маданияттын тарыхы де, аң байлыктын тарыхы де. Эне со Казакстандын аң байлыгынын, маданияттын негизинде ногайдын орны белгилүү. Неге? Ногайдын эпосу, ногайдын жыраулар шайырлыгы, эне сол икон сиздин маданиятыңыздын негизинде деген затты мен айттым. Мен сөзүмдү бар ыйылган алимдер де сол жерде жүплөдүлөр. Жүплөгөндөр аз деп айтылган затыбыз эне солардын чыккан икон китапларында да баспаланды Астанада да. Экинчи конференцияга мен Астанадан чыгып Таразга бардым. Ол Кубалада, Казакстандын Кубаласы. Онда Дулати атлы өкмөтлүк университетинде мен лекциялар окудум. Студенттердин, магистрлардын, бакалавриатта окуган адамдардын алдында. Онда да айткан сөзүм казаклардын, ногайлардын, башка түрк милетлердин, түрк халкларынын сол икон түрк даласындагы икон сол
tarihleri kaytıp aykasadı, kaytıp birge örlüngün vaqtlar boğan istoriyada, tarihte. Bugünkü günü kaydı, ene suzatlarda aytkanımda köp ikon sorular boldu, kızıksınu boldu, Ноғайдын эпосын оқыңызда дегенлер болды, біз білеміз Ноғайларды деген болды. Ен со тыңлағанларын біреулері, міне бұлайда бізім янымызда да Ноғай ауылы бар, білмей борсыз сіз деп, бес ағаш деген ауыл деп. Со икон ел хабарды есіткен заманда мен бек сүйіндім, әлбетте әр бірімізде со айтылған сөзді барып көргіміз келмей, келгісі көргісі келек, мен де сүйіп көргім келіп барып. O bir ayırım xabar bor işte. No, bugünkü mine sosu yerde aytyağım, fondqa kelisletip aytyaq bolsam, ene suzatın manesin, fondtın manesi bek ikon, ne desen, ene sovetlerde de Arslanbek Sultanbekovtun önerin biledi. Bir Ноғайды da körgoyoq biz deydi. Tek Асаудын yerlarin esitkemiz deydi. Sol ademler aytadı. 3000-ga yuq adem. Biz barimizde Ноғайларымыз deydi. Bizge tatar deb aytadılar deydi. Biz tatarın tilinde bilmeyimiz, madaniyatını da bilmeyimiz deydi. Bizim deydi 40 kaynasa deydi, sorpamız birikpeydi olarman deydi bizge. Tamam deydi. Tek Ноғайша bir söz de bilmeyimiz deydi. Men aittim, mine endi 5 söz bilip tursun ait. Men de süytip aytar edim deydi. Kazakşa söyleydiler. Sen deydi kazakşa taptaza etip söyleysin deydi mağa aytadı. A biz Ноғайша bir söz de bilmeyimiz deydi. Men aittim, men taptaza Ноғайша siz men söyletirman dedim. Men kazak tilini bilmeymen dedim. Seyretler yuqlığına so tildin bir-birine yuqlığına. Aralarında okumuslu bir aru yasta var edi. Alisher Azimbayev dep magistr istoriya. Ene sol Бесағаш ауылының tarihin yazgan arxiv istoçniklerin yalgastırıp solardı okup audarıp aru etip mine mınagadır etip Бесағаш ауылының tarihi dep yazıp kolumğa sılattı. Bek süyündüm sonday aru akıllı, ımtılıslı yasımız bar eken, men Ноғайман deydi. Men Ноғай tamırımdı, tövümdü aktarıp, taup deydi. Men eni sonu yazgım geledi, deydi. So yaz eşte aldı da, bizim alimlerin aramızga eşte kırısır dep bilemen. Eni suzatın bolğan bek süyemen. Özüm kolumdan kelgen yardamımdı, men o balağa etekpen. Baylanışımız bar. Endi yasyaukalarga da, bulayda oturganlarga da tileymen Facebook'ke şıgıp belsinli bolıñız, el betinen köteriñiz, so yasın ımtılıslığın netiñiz özüñiz bettende soğa yardam bolıñız dep tilegim keledi. Sonday fondtın endi bir geri aytkım keledi. Fond ene sol kuruluspan, kurulus baslansın, kurulus etilip kutulsun, sonman fond kutulat degen oy bizden erik tayma gerek. Ne desen fondtın mıradı ondan keng, kayda keng ondan. Madaniyatı, Ноғай madaniyatın, Ноғай epasın, Ноғай söz önerin. Köplegen türk milletlerden madaniyatının negizinde bolğandan sebep bizim bay madaniyatımız. Soğa göre biz özümüz yigittey bolıp, özümüz yigittey bolma gerek biz. Ene suzatı bar zatımızdı şıgarıp, baspalap, kitap-kitap etip şıgarıp, Асау özünün kuluğun etedi. Асау yerdan son yer taup, baskalar, ene... Zar bolıp karaylar onun yazgan yerlerine tamamında görüp durusuz. Biz de özümüz kitap-kitap etip şıgarıp, ene sol ikon baylığımızdı. Keng dünya yaysaq, ene sol bizim asıl mıradımız dep bilemen. Sozatka bizim küşümüz yeter dep bilemen. Sozatka bizim küşümüz yeter, ağız birligimiz bolar. Em sozatta biz yeterimiz dep bilemen. Son ұйғынашу совет өз ісіне кірісті. Ем бүгінгі вақытта қайдай ісілер озғарылма керекілер ақында ойларыман бөлісті. Сөйлігі міне со етайдың арасында зат етілінген деп. Со міне Асаудында. Асау екі қыралдың арасында, даже үш қыралдың арасында үйреді. Мұндай етілік затларды құру біз етік біз. Бізден басқа біреуде етілін. Вот, районный администрацияға мен біраз сәйірсінемін, не десең, не барып анда бір шиетіңіз неңіз деп задание берік болатылар. Нау
Kim Asaudun kulluğu tu, Valerik'in kulluğu tu, menin kulluğum tu. Dağ kütüremizin de kulluğumuz. Bir şey kağıt çıxarayaksız ba? Barı özünüzün ezdiriniz. Вот. Тут мында не башкалардан чыккан зат жокту да, мына көтөр зат да өзүмүздүкү. Керегим барыңызда этиңиз не күчүңүз жетпейм, не айтыңыз. Сонун үчүн не мен уже кендердин өзүнө да айтып озгаман. Вот, бирөөгө не задание бермеңиз. Вот, мына көтөрүмүздүн да общий кулдугубуз. Вот. Сонун үчүн мына асоо сөйлөп вот дипломатично үчүн не имсага деп айтады. Не көтөрүзаттару деп. Ну, всё равно на заман арасында биз біраз көп өтпөй болак керек. Вот. Ну, кайдыда болсун. Мине сөйлө кулук сога жетсе, мине ким Валерий Сибирович айтып озду. Сөйлөгөдөр жерди не орнулаштырга жоксу деп айтаклар бизге. Ну, ул ну ул зат. Ул уятты да, ул ну не кайда киргенде биле жоксун. Вот. Сонун үчүн мине эң басынан специально мине мында юрист кулук этеди көтөрө вот бир шиге мине кеше күндүз кайдан базар не деп айта алмайт. Вот. Постоянно на профессиональной основе, вернее, на такой обязательной основе мине Матакаев. Ким Бирабасовта ару яз, алал яз. Вот. Ол да мине ну, сөз бюрократический схемалар менен кулдук этик туу. Ну, кайрде не нетемизди кайтып айтылат шо. Подножка кайрде салынат. Вот. Сонун үчүн не көтөр затта этилинмей, вот, накулдукту эткенбиз деп айтылып болой жок. Вот. Бул сөздөрдү көп эстемиз биз анерде нерде, но соңуна дейин этилинмей, кулдук мине көтөрө кагытлар да, көтөрө печатлар да, көтөрө нелерде этилме, а ондан соң уже ана башка со формальная сторонана биз беттен этилинсе, а ондан соң со уже со түркүлөрдөн зат этиги, ну, ну это уже не от нас зависит, это уже аны өзүңүз билесиң. Мына иконияс мен сизге асар айтамын. Кулук өткөн заманда кресло ол бе постоянно өрөнмөңүз, астыңызда имсак болуп турак туп. Бир заманда кайсан болсо да креслодон ая. Но халктын алдына орома чыккан заманда эгер сен незарет кесин деп сураган заманда, сен незарет кесин деп сураган заманда. Хотя бы бир заттыңыз болмай керек артыңызда. Эгер сен кулук өткөнүңүздүн артыңызда бир зат калмай керек. Эгер дийим ыз калдырмай кулук өтүпөн, чиновник болуп кулук өтөтөн болсоң, сен халк үчүн кулук өтпөйсүн. Кара басы үчүн кулук өт. Кара басы үчүн кулук өтпө, туарчы болуп кетпөй ойлосун. Алтын азба да сүйгөн зат деп ойло. Кара бол. А мына эгер эткен заманда мына дей затты бек нават вестин. Вот мына сен бир абасларды деп, сен мына молодец деп айттыртек болсоң, значит, сондай. Ара десең, сондай. Аңладың ба? Деген. Сонда жоқ, ете таң болса да, біз я сүйкөдер біз айтпай керек біз. Көзде салбайт ба? Көне бер. Ана соң бір ашып кетіп, ана соң айта айтпай уже құтылған. Сосы күндерде ер мен сұрау шешілсе, тамыз айынан бастап өзге құлықлар да ернін қозғалайықлар деген ойға бәрі ілғанлар да келділер.